Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермен, біздің каналға қош келдіңіз. Әлемде және Қазақстанда болып жатқан жаңалықтарды алғашқылардың қатарынан бірінші болып білгіңіз келсе, арнамызға жазылып, лайк түймесін баса кеттіңіз. Қайрат Түнтеков Димаш Құдайберген екеуін салыстыратындарға жауап берді. Өнер иесі Димаштың стилі операға жақын екенін айтты. Қайрат Түнтеков Димаш Құдайберген екеуін салыстыратындарға жауап берді. Әлеуметтік желіден әнші Қайрат Түнтеков Салтанат Лайв YouTube арнасына берген сұхбатында Димаш Құдайберген екеуін салыстыратындарға жауап берді деп хабарлады Түркістан.кз Массагет.кз сайтына сілтеме жасап. Өнер иесі Димаштың стилі операға жақын екенін атап өтті. Мен попса жанрында орындадым. Димаштың стилі операға жақын, екеуміз де жақсы айтып шықтық. Сондықтан неге салыстыратынын түсінбеймін. Кейіннен бұл әнді айтуға қорқатын болдым. Нақтырағы мүлде айтпаймын. Себебі сөздері ауыр, өлім туралы. Кейбіреулер вальс билеп жатады. Тойда орындауымды да сұрайтындар бар. Ол кезде әннің тарихын түсіндіріп бас тартамын, деді әнші. Толығырақ төмендегі сайтымыздан көре аласыздар. Егер де біздің видео ұнаса, подписаться және бір ғана лайк түймесін басып кетулеріңізді сұраймыз.